О, жоқ, достар, читер деген Бауырсақты өлтірейін деп жатыр. Е, читер, өлтірме Бауырсақты, Бауырсаққа тиіспе. Егер де осы каналға 50 подписчик жинап, видеоға лайк бассаңдар, Бауырсақты тиіспеймін. Сендерге 10 секунд беремін. Егер де лайк басып тіркелмесеңдер, Бауырсақты өлтіремін. Давайте, достар, лайк басып тіркеліп кетейік. Е, читер, е, болды, лайк басып тіркелді. Тиіспе Бауырсаққа. Жарайды, аман болсын онда. Майя, тұрайыншы, сағат неше болды? Ебать, сағат 1 болды мане уже. Айбай, кеше қонақтар деген не істей кетті, өзі есімде қалмапты ғой. Ә, барып бет жуып алайықшы. Қайтадан маған түсе салайыншы. Ох, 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 кайф болып тұр ғой анау, мұздай болып дала ысып кетті ғой че-то, е, бүгін, е. Ебать, ойбой, ебать, кетті ғой мынау, е. Қолды жуып алайық, е, болмайды ғой мынау. Қарным шөлдеп тұрмын ше, қарны ашып жатыр. Қайнтте бір бірдеңке бар ма? Кешегіден бірдеңке қалды ма өзі? Опа, кола қапты ғой, достар. Ебать, аяқтағы, достар, кеше күнімен деген видео түсіріп, мас болып қалып, ой да. Эх, отырып жеп алайықшы. Ебать қой да, мә, е, мынаның газы кетіп қалыпты ғой, бә, газ жоқ қой мынаның. Так, айтпақшы, мен ана неде, балкондағы заттарды жинап тастайыншы. Мына жақта бір заттар бар еді кешегіден қалған. Хоппа деп қоясың. Не мынау? Че, достар, не мынау? Так, видео бастап жіберейінші мен. Хей, барлығыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге бүгін мен, Фенни. Достар, қалайсыңдар, достар? Кеше мен үйіме деген қонақ келіпті. И мән бермей ақ қойыңдар, енді шашылып жатыр деген үй. Короче, кеше осы жақта бүйтіп не істегенбіз ғой ше, осындай бір диван не қылып, короче, осы жерде былай типа пикник істегенбіз, короче, балконда, таза ауада. Короче, азанда тұрсам, какой-то анандай алмазный бірдеңке тұр, достар. Қалай түсінеміз оны? Кеше ғана мен нап нормально ұйықтап едім, достар, ал бүгін мынандай зат пайда болды. Е, не мынау, достар? Барып көріп қайтпасам, ебать, не салып тастаған? Мен естімедім да ғой, балкон ашып жаттым ғой мен. Оппана. Так, өзімнің машинам тұр. Мына жаққа бірдеңке салып тастаған, достар. Ой, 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 е, че там, е, жедел, не қойып тастағансың мына жаққа? Е, Нұртас, мен, короче, контейнер әкелдім ғой Алматыдан. Сол Алматыдан контейнер әкелдім. Ашып көресің ба енді? Бағасын айтатын болсам, енді 400 ақша болады енді. Бір қымбаттау енді, бірақ ішінен деген одан да қымбат зат шығуы мүмкін ғой. Так, достар, 400 ақша деймін анау. Ебать, бірақ мына ашуға болған сияқты. Қарасаңдаршы, достар, іші деген дөу, сыртынан алмаз емес мына, явно алмаз емес мынау. Так, житель, мен аламын онда. Қазір ақшамды әкелем, осы жерде күт, ешкімге беріп қойма. Сен, білемін ғой, сен табачный житель, любой адам 4,5 десе, беріп қоя саласың. Так, достар, мен, короче, видеоға деген вообще зор болды ғой мынау, ә. Контейнер ашамын, достар, бүгін. Ебать, былайраша контейнер Майнкрафтта ашып отқан қалай кетті, достар? Так, еба, нормально. Так, а мен ламбар немді сатып едім ғой, ламборгини барымды. Осы жерге 400 ақшамны қоямыз, достар. Анаң ішінен не шығады деген ойдасыңдар, достар? Кәдімгі бір ебать зат шықса, е, мен киркамды алып алайыншы. Айтпақшы, сундукта мына есіктен кіріп, мына есіктен шығып, не болды өзі? Так, достар, мен сундукта киркам бар еді. Ой, иә, железный киркам. Қолда ішіп бармасам, ебать. Ебать, шөлдеп жатырмын, достар. Мен азанда тұра салып, дала деген конкретно ыстық болып жатыр. Ал кеттік, достар. Чего, достар? Өлеш, Майнкрафт қуып жатыр ма, достар? Күн ысып тұр. Е, Нұртас, сіз бұл ақшаңды берші, мен кетейін, жаңбыр жауып кетті. Е, сол жаңбыр жауғанын мен де көріп тұрмын, жедел. Бұл не болды? Е, байт, мә, короче, ақшаң сенің. Хоп, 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 міне, ош, өзім алдым. Мә, короче, ақшаң, кете берсе. Сен тұрасың ба, кетесің ба, өзің білсе. Ал, достар, мынаның ішінде не бар? Долгожданный момент, достар. Ал, ашып көрейік. Хопа, қарамаймыз, достар, бірінші қарамаймыз. Хоп, хоп, хоп деп ашамыз. Сундук көріп тұрмын мен, бір әдемі сундук көріп тұрмын, достар. Хопа, опа. И, достар, мынаны алмай ақ қояйық, бірдеңкелер түсіп жатыр, достар. Ебать, достар, мына басталуы жаман емес. Алмазный факел, достар. Ал, бір, екі, үш. Ебать, достар, офигеть! Мына Nissan GTR, достар, алмазный, прикинь. Мына рудаларды қалай алған, достар? Бұның қасынан да алмаз болып кетеді ғой. Алмазный бронежилет. Ебать, мына сундукта полный алмаз, достар, прикинь. Ебать, потолок қой, достар, мынау. Ей, жаңбыр қойып қалғанша. Потолок, достар, мынау қанша. Ебать, жедел, рахмет те саған. Ебать, алмазный, базар жоқ, достар. Мен алам деген компьютерім, достар, тілдерім байланып жатыр. Мына ақ қойған жедел. Ебать, мен не қалап жүргенін біле ма мынау, достар? Бірақ мен мына жерде, достар, маған ГТР керек емес, менің өзімнің Е 34-ім бар, бұны сатып жіберемін, достар. Мыналар енді, ебать, қымбат тұрады, достар. Бұны біз тек қана выживаниядан барып ақ қайта аламыз. Бұл сындырсаң, уже мынандай болып кетеді да ше. Короче, бұны уже осындай сындырсаң, осындай болып алына беретін қуған. Короче, просто потолок, достар. Ебать па, бұл Рашада да окуп, мына жақта да окуп болып тұр ғой, достар. Ебать, короче, мынаны енді айдап көрейік, достар, тест драйв жасап көрейік. Мынаның дауысы өзі жаман емес қой. Ей, достар, базар жоқ. Ебать, тартады ғой мынау. Ой, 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 достар. Ей, мынау аварияға түсіп қалмайық. Ей, мынау. Так, ебать, тартады ғой мынау. Ана, достар, мынау жаман тартады екен. Қараңдар, мынау мына жерге шейін қанша уақытта жетеді? Ойбай, ойбай, достар, анау жерге шейін, ана басқа шейін қанша уақытта жетеді? Ебать, жаман тез жетеді, достар. Или осыны дей берейін ма, қалай ойлайсыңдар? Бірақ бұнымен аварияға түсіп қалу несі өте көп, достар. Ал менің деген өзімнің четкий 34-ім менде қалай жүреді екен? Бұл да онша емес, достар, міне, қараңдар. Хоп, бірақ бұл нормально, қатты тартпайды енді. Бірақ маған осындай машиналар ұнайды, бірақ бұлар дрифттан алады, достар, көрдіңдер ма? Менттің алдында, достар, ебать, менттің алдында дрифтовать етіп кеттім. Базар жоқ, достар. Құйық деп дрифовать етесің, короче, үйіңнің алдында деген. Или Макдональдс. Қойшы, администратор ұрсады. Так, кіргізіп қоя салайын, достар. Мен мына ГТР маған керек емес, достар. Бұны сатып жіберемін мен. Бұны сатып жіберемін. Қалған ана, ей, менге ұрлап кеткен жоқ па заттарым? Ана жақтағы заттарым тұра берсін, достар. Бұл уже маған керек, достар. Мына рудаларды да мен өткіземін бір жаққа барып. Мынаны өзіме ақ қаламын или бұны да сатып жіберемін дегендей. Ал мынау, достар, байлық бар. Опа, достар, бізде мыналар бар, айтпақшы, киімдер. Хопа, хопа, достар, хопа. Е, короче, мынаны бүйтіп алып, ей, мен заттарым қайда? Заттарым, менің заттарым мында тұр екен, достар. Так, бұны өзімізге киіп аламыз. Опа, достар, короче, кеш, житель. На деп қоясың ғой, короче. Осындай, достар, менде бронежилет. Бұны барып деген неме сақ қоя салайын мен сундугыма. Өзімнің байлықтарым бар, ақшаларым, оружияларым бар. Сундугыма сақ қоя салайын. Ебать, қиын болып кетті ғой мынау десе, сақ қоя салайын. Так, мына факелдер де нормально тұрып қояды. По идее, бір 20 мыңдай тұрады, өйткені бұл конкретный алмаздан жасалған факел, достар. Бұл, ебать, нормально жүреді. Негізі мен мынаны жинауға келген адаммын, достар. Ал бізде мына жақта деген зор заттар шығып қалды. Короче, достар, осы жерден видеоны аяқтаймын ау. Мыналардың бәрін не істеп, мына сыртын өзің ақ қалған шығарсың, ә, житель? Өзің ақ қала бер, житель. Мынаның сыртын біліп тұрмын мен, достар. Бұл, әрине, пластмасс, түрінен көрініп тұр. Ал сіздермен болған бүгін мен, Фенди, достар. Бүгінгі видео, достар, ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік, достар. Жаңа жылға шейін 50 подписчикке жеткізіп тастай аламыз ба, достар? Видеоны до конца көргендеріңе рахмет, достар. Ал жаңа жылға шейін 50 подписчик жинап тастайық. Ал жинамасаңдар, ой, жинамасаңдар деппін ғой, тіркелмесеңдер, достар. Так, бұны өшіре саламын ғой. Ал, достар, давайте, амандықта кездескенше, қош, сау болыңдар.